Джексон, 6 жасар бала, сыныптасына ғашық. Бір күні ол оған неке туралы куәлік беріп, оған қол қоюды сұрайды. Қыз бас тартқан кезде, ол оған 2 кино билетін ұсынады. Қыз оның әйелі болу үшін, ол қағаздарға қол қояды, бірақ билетті басқа баламен кездесуге пайдаланады. Джексонның 5 үлкен әпкесі бар. Олар балаға көп қамқорлықпен қарайды. Қыздар оның көңілсіз түрін көргеннен кейін әйелден қорғауға ант береді, өмірінің соңына дейін. Арада 15 жыл өтті. Джексон өсіп, әдемі ер жігіт болды, бірақ әпкелерінен басқа жеке өмірі жоқ. Келесі көріністе әпкелерімен жеке таныстырды. Лили Джексонмен бір сыныпта оқиды. Сонымен қатар Виолет атты қыз бар, садақ ату клубының мүшесі. Ол өзінің дағдыларын Джексонды қалаған нәрсені жасауға мәжбүрлеу үшін жиі қолданады. Үшінші әпкесі Хемин, ол компьютерлік хакер, мектептің қауіпсіздік жүйесін бұза алады. Екінші үлкен әпкесінің аты Мелоди, ол Джексон баратын орта мектептің мұғалімі. Және соңында үлкен әпкесі Сара, одан барлығы қорқады. Олардың ата-аналары бұрыннан ажырасқан, сондықтан қыздар бір-біріне қамқор болуы қажет. Бір күні Джексонды әпкелері аңдып жүргені ашуына тиеді. Осылайша оның досы әпкелерінен жасырынуға көмек үшін камуфляж костюмін жасайды. Джексон қыздардың шешінетін бөлмесінде өзін жасыруға тырысады, бірақ Мен атты жаңа оқушы оны сол жерден тауып алып, академиялық мәселелер жөніндегі кеңсеге апарады. Джексон бұл туралы әпкелері білмесе екен деп ойлап отырады. Үйге барғанда мектептегі жағдайды ешкім ескертіп ұрыспайды, бірақ кешкі ас кезінде Мелодия кездейсоқ еске алады. Барлығы үлкен әпкесі Сараның ашуланған түріне қарайды. Ол Джексонды еденге сүйреп апарады, оны төңкеріп тастайды, және ол әйелдің шешінетін бөлмесінде не істеп жүргенін сұрайды. Қыздар алған кез келген қызбен байланыс орнатуға тыйым салды. Осылайша оны қайғыдан қорғауға тырысады. Бұл әдіс аздап экстремалды болса да, олар оны Джексон үшін ең жақсы деп санайды. Джексон өмірінде алғаш рет олардың сөзіне қарсы шығып, бір күні ол қызбен кездесуі керек екенін айтады. Сара оған қарсы шықпас бұрын тынышталады. Джексонға енді әпкелерінің барлығының энергиясына сәйкес келетін қызды табуы керек. Тапсырма қиын, бірақ Джексон келіседі. Келесі күні қыз керек деген хабарландыру тақтасын жасайды. Оның досы оған жаңа қызбен сөйлесуді ұсынады. Мен атты қызбен, өйткені ол бәріне көмектескісі келетіндердің бірі. Мен адамдарға көмек керек болмаса да, көмек беретін қыз. Джексон қызбен танысқысы келеді, алайда қыздармен тәжірибесі жоқ. Сондықтан оның досы Менге барып, Джексонды мақтап, ол Джексонды әпкелерінің азаптауының құрбаны деп атайды, және қыздың оған не жасағанын айтады. Бұл әңгімелер Менді жанашырлыққа алып келеді. Ол Джексонға достасу үшін барады. Оған мұқият қараған кезде пікірін өзгертеді. Кенеттен біреу студенттерге жабайы аю шабуыл жасағаны туралы жаңалықты таратады. Джексон бәрін құтқарады, бірақ бұл аю жұмсақ ойыншық екен. Алайда тіпті ойыншықтың өзі оны баспалдақтан итеріп жібереді. Нәтижесінде ол ауруханада. Келесі күні Джексон оянып, аурухана төсегінде болады. Оның жанында Мен отыр. Мен оған оны аяп кеткендіктен досы болғысы келетінін айтады. Джексонның екі әпкесі келіп, оны мазақ ете бастайды. Өйткені ол өзіне қамқорлық жасамайды. Бұл Менді ашуландырады, және ол оларды тоқтатуды бұйырады. Қыздар шошып, оған қарайды. Ол Джексонның қызы екенін ескертеді. Үйде әпкелер оған шынымен қызы бар ма деп сұрайды. Ол жай ғана сұраққа күледі, және оларға белгілі бір жауап бермейді. Алайда Сара үлкен әпкесі сұрағанда бәрі өзгереді. Әпкелер оны арқанға іліп қояды. Ол бір күнде қыз тапты дегенге сенбейді. Джексон бұл бір қарағандағы махаббат екенін айтады, бірақ қыздар бұған сенбейді. Дегенмен, қыздар оны тексеріп көрмекші. Келесі күні әпкелері мектепке төбелеске барғандай келеді. Джексон мен Мен бірге жүргенде Виолет оларға оқ атады, бірақ Джексон оны уақытында тоқтатады. Мен оны байқап, қатыгездігі үшін ұрсады. Олар бетпе-бет бір-біріне қарсы тұрады. Виолеттің методы іске аспағаннан кейін
Лили істі өз қолына алады. Ол барлық әдемі жігіттерге менімен кездесуге көндіреді, бірақ план орындалмайды. Джексон менді жігіттердің арасынан алып кетеді. Олар дәріс бойымен жүргенде Виолет байқайды. Ол оқ атуға тырысқан кезде біреу ауаға жарылғыш затты лақтырады. Бақытымызға орай ешкімге зиян келмейді. Бәрі жарылыстың не себептен болғанын түсінбейінше, біз химиялық зертханада жаңа жарылғыш затты дайындап жатқанын көреміз. Оның мотиві түсініксіз, бірақ ол менді құтқарғанға ұқсайды. Апаттан кейін Джексон мен террасаға шығып, бірге балмұздақтан ләззат алады. Джексон менің оны қызы болып көрінгенін біледі, өйткені оның әпкелері оның жеке өмірін ұрлауға тырысады деп ойлайды. Үйде Лили мен Виолет сәтсіздікке ұшырағанын мойындайды. Компьютерді жақсы білетін Химен жауапкершілікті өз мойнына алады. Менің беделін жою үшін менің бейнебақылау камераларынан кездейсоқ кадрлар жинайды және бұл туралы қорқынышты адам ретінде көрсететін өтірік ақпараттарды жібермекші. Оны интернетке жүктемес бұрын электр қуаты өшеді. Біз химиялық зертханадан шыққан жігіттің үйінің жанында екенін көреміз. Ол менді құтқару үшін қуатты өшірді, бірақ оның шынайы ниеті әлі де белгісіз. Үйдің ішінде 3 әпкетай сәтсіздікке ұшырады. Екінші әпкесінің алдында тізе бүгіп жатыр. Енді ол менен құтылуы керек. Келесі күні Мелоди спорттық жарысқа менді шақырады. Олар бір-бірімен жарысады. Гляделки ойыны және алтын балық жинау сайысы. Екі жағдайда да Мелоди жеңеді. Финалдық ойын басталғанда үлкен әпкесі Сара келеді. Ол менді балға лақтыру матчына шақырады. Ойын алдында өзін таныстырады. Олар ауыр металл допты мүмкіндігінше лақтыруы керек. Өзінің ерекше дағдыларын қолдана отырып, Сара допты ауада ұстап тұрады. Лақтыру кезегі келгенде, ол тағы бір допты стендтен алады. Егер байқап қарасақ, стендтен қылыш шығады. Ол жарылғыш затпен толтырылғанын көрсетеді. Ол кез келген секундта жарылып кетеді. Мен оны байқап, допты Сарадан тартып алады. Сара оның өмірін құтқарғанын түсініп, ол менді ұната бастайды. Және басқа әпкелерге оны құрметтеуге мәжбүр етеді. Келесі кадрда Джексон мен бірге уақыт өткізеді. Олар бірнеше күн бойы жүреді. Жалған жұптан нағыз жұпқа айланады. Олар бір-бірін неғұрлым көп білсе, соғұрлым олар бір-бірін жақсы көре бастайды. Олар романтикалық күндерінің бірінде бір-біріне көбірек ұнайды. Олар бос жағажайға барып, бірге түнейді. Таңертең ойын ойнап құшақтасады. Олардың бүкіл әрекетінің химик аңдып отырады. Оның қаны қайнап жатыр және ашуланып жатқанын көрсек болады. Дегенмен бүгінге ештеңе істемейді. Келесі күні Лили асханада ас қорабын ашқан кезде кенеттен жарылыс болады. Қатты жарылыс Джексон мен бірге бүкіл мектепті дүр сілкіндірді. Бақытымызға орай, бұл тек химиялық жарылыс болғандықтан бәрі аман қалды. Мен Джексонды және оның әпкелерін бір-біріне қаншалықты жақсы көретінін көріп түсінеді. Ол болған жерден кетеді және Джексонмен қақтығысады. Бірақ мен оны мүлдем елемейді. Себебі Джексонмен жүру оған және әпкелеріне қауіпті. Мен Джексонмен оның әпкелерімен танысу бастаған кезде ғана жаман нәрселер басталды. Бұл олардың өмірлеріне жаман менмендік әкелді және одан аулақ болуды шешеді. Джексон онымен бірнеше рет сөйлесуге тырысады, бірақ ол оны елемейді. Бір түнде қатты жаңбыр жауды. Джексон үйде су басқан көшелер туралы жаңалықты көргенде, ол менің мектепте болғанын және жаңбырдың қашан аяқталатынын күткен сәтін есіне алады. Мектепке бет бұрып, менің жаңбырдың астында қалып қойғанын көреді. Джексон оны құшақтап, көмек береді. Бірақ мен оны итеріп жіберіп, басқа мектепке ауысқысы келетінін айтады. Джексон жаңбырдың астында түні бойы қалады. Таңертең ол біреудің артына жақындап келе жатқанын естиді. Бұл адамды мен деп ойлап құшақтайды, бірақ бұл жарылғыш заттарды жасаған химик. Ол Джексонды электр тоғымен ұрып, оны ұрлап әкетеді. Кешке таман мектепке барлығы жанды музыка мен шоудан ләззат алады. Тек менен басқасы.
Ол бұрышта көңілсіз болып отырады. Әпкелері Джексонды іздеп, телефоны жақын жерде екенін біледі. От шашудан кейін сахнаға бетперде киген бір түл адам шығады. Ол Джексонды зымыранға байлады және аз уақыттан кейін ұшады. Неліктен бұлай жасағанын сұраған кезде, ол оның достары жоқ, тек жалғыз адам екенін айтып алып, менді бір қарағанда жақсы көргенін баяндайды. Ол оны Джексонның әпкелерінен құтқарды, бірақ мен Джексоннан басқа ешкімді жақсы көрмеді. Сондықтан ол осында Джексоннан кек алуы керек. Әпкелері мен Джексонның көптеген достары зымыранды ұстап тұру үшін күресуде, бірақ бұл тек бірнеше секунд қана тоқтатты. Джексон менді қаншалықты жақсы көретін мойындайды. Ақыры ол аспанға ұшып, жарылыстан қаза табады. Келесі көріністе менің қабірдің алдында гүл ұстаған көрінісін көреміз. Кенеттен Джексон кадрға секіреді. Ол тек қолын сындырып алыпты, ал қабірге мен анасына келіпті. Соңғы көріністе бес әпкесі Джексонға әлі де маза бермей жатқанын көреміз.